Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи баракатух. Бүгін 1 маусым балаларды қорғау күні. 2024 жыл Балқаш қаласында мінекей қазағымның кербез сұлу талантты қызы, атыңыз? Айшолпан. Кешегі домбыра дауы, Жездоқадағы көріністердегі бір сәттердегі бұл қызды көп адам енді тани бермейді, бірақ Құда қаласа Қазақстанның, жаңа Қазақстанның болашағын әлде алға қарай дамытып, осы жастардан көп үміт күтеміз. Бір-екі ауыз сұхбат айта қойыңыз. Амансыздар ма, құрметті қазақ елі? Біріншіден Аллаға шүкір, тағдырыма ризамын, осындай қазақтай текті елдің қызы болып өмірге келгеніме, туылғаныма. Барлықтарыңызды шын жүректен жақсы көреміз. Енді жалпы домбыра дауы деп айтып жатырсыз. Бұл домбыраның дауы Флай Арыстанмен болған болатын. Флай Арыстан осыдан 2 жыл бұрын 2 рет домбырамды жүксалғышқа салып, домбырамды мойнынан сындырып берген болатын. Содан бері міне осындай қалың қап салам домбырама. Флай Арыстан сотқа беріп 2 рет соттасқан болатынбыз. Соттасқан кезде ешқандай нәтиже шықпағандықтан Флай Арыстан компаниясының басшылығын Мұңгүртін бағдарламасына тікелей эфирге алдырып, домбырамен бүкіл елдің көзінше арнау айтқан болатынмын. Домбыра жүксалғышта қалмау керек, домбыраны ақын сындырып алмау керек. Қазақтың аспанда қазағымның аспабы емін-еркін самғау керек. Домбырам сыймай қалып намыстандым, айтпайды, келмейді оны айтпай қалыс қалғым. Басшылар домбырамды салмаңыздар, аузына енді Флай Арыстанның. Басшылар жаңаруды үлгеткесін, сол жағын компанияға міндеттесін. Қазақтың нанын жеген әрбір адам, қазақтың домбырасын құрметтесін. Домбырам алғанымен төрді кілең, еріксіз жүксалғышқа ендіріп, қазақтың домбырасын сыйдырмаса, не пайда әуежайдың кеңдігінен. Жалпы ақындық өнеріңізде бар, Жалпы мен айтыскермін. Сол сәтте айтқан, жаңағы домбыраға қатысты айтқан ойларымды жаңа жеткізіп жатырмын. Жалпы қандай шумақтар айтқанымды. Жарайды, қысқаша. Мынау көп эфирді созбай ақ қояйық. Жақсы. Жалпы Жездоқа сериалына қалай шақырылдыңыз и Мансармен қалай сұхбаттастыңыз, сол жердің бір қызықшылығын айтып беріңізші, қызық жерін. Шымкент қаласына кішкентай кезімнен бастап айтысқа барамын. Өйткені Шымкент менің екінші туған жерім десем де болады. Өйткені ең бірінші сахнаға Шымкент қаласында шыққан болатынмын. Шымкент жалпы мәдениеттің, өнердің ортасы, сондықтан өнер сүйетін жандар бар. Ол жаққа айтысқа жиі барып тұрамыз. Сол кезде Жездоқадағы жігіттер Қанат ағаммен, Мансар ағаммен танысып қалдым. Сосын мені көріп, "Ей, мына қыз типаж екен, киноға түсірейік" деп Жездоқаға шақырды. Сол Жездоқаға түскенде бірінші ол жердегі әңгімелер көкпаршылар туралы болды. Көкпаршылардан кімдермен араласасың? Дәуітлә, Минитлә, Жомарт палуан, Ғалымжан палуан бәрін танимын ғой деп басталды. Одан кейін Мансармен сұхбатымыз, Мансар айтты, "Ей, сен зор қыз екенсің, бірақ сәл томпақтау екенсің" деп. Дұрыс қой, жұрт алдында жайқалғаным, Айшолпанға болмай тұр сайт алғамын. Томпақ болсам анама ұқсағанмын, өмірден айтып тұрмын байқалғанын. Анамнан тумай тұрып мен әкеме арық қатын алсай деп айта алмадым. Артынан ермеймін, мың елестің, фигурам жоқ, білемін, гүл емеспін. Түні бойы қаңғырып клубтарда лай үшін шешінетін қыз емеспін. Бәрекелді. Өркенің өссін айналайын. Мынау балалар күнінде бір сай, Құда қаласа бір жолықтырып тұр екен бізді. Одан да биіктерден көріне бер. Алла тіл көзден сақтасын. Амин. Рахмет ағай.